12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Тынымсыз күн кешетін жақсылықтың жаршысы болып, қолынан қаламын тастамай еңбек ететін бір қауым ел бар. Олар журналистер қауымы. Қаламының қайратын елінің қажетіне жұмсап, халық пен биліктің арасында алтын көпір бола білетін, уақыт тынысын дөп басатын журналистердің бірі Мақұлбек Малдарбеков. Мен Көлтоған деген ауылда қақаған суықта қаңтардың аясында дүниеге келдім. Яғни сонау 50-ші жылдардың басында мен дүниеге келген ауылда 4-5 үй болатын. Шағын ғана ауыл, бәрінің тіршілігі әрине мал бағу, мал өсіру болатын. Мен сол ата-анама көмекші болдым, мал бағу көмектестім. Сөйтіп балалық шағымызды сол шаруашылықпен, еңбекпен бастадық. Әрине, еңбек еткен ерінбей дегендей, еңбек етіп бізде сол еңбектің дәмін татып өстік. Мектепте оқып жүрген кезінің өзінде осы журналист мамандығын таңдадым. Әрине, көпшілігі маған таңдана қарағандар болды. Көпшілігі осы біздің Тараздағы жаңағы институттарға қалып оқитындығын білдірді, а мен болсам осы журналист мамандығын таңдап, осы мамандықтың жалына жармастым. Әрине, мен таңдаған өкінбеймін, оқуға түстім. Қазақ мемлекеттік университетінің бірінші курсына әскерден кейін келіп түстім. Мен сол университетте 5 жыл оқып, қолымызға диплом алып, Талдықорған қаласына жолдамамен барып, сонда аудандық Кербұлақ газетінде жұмысымды бастадым. Одан бір жылдан кейін мен Жамбыл облысы Еңбек Туы газетінде қызметімді жалғастырдым. Міне, мен сол газетте 20 жылға жуық еңбек еттім. Менің ең алғашқы еңбектегі ұстазым да, ағам да, қамқоршым да, жанашырым да осы Батталаға болды. Мақұлбек Біләлұлы журналистиканың жалына жармасып, оның тізгінін мықтап, соны ұстаздардың ықпалы аз болмағандығын айтады. Солардың бірі облыс журналистикасының абыз атасы атанған Баттал Жаңабайұлы, Жамбыл облыстық Еңбек Туы газетін 20 жылдан астам басқарған қарт қаламгер. Ол Мақұлбек Малдарбеков өзі бұрын ұяғына жай сөйлейтін, берілген тапсырманы уақытылы орындайтын сондай жігіт еді. Уақыт өте келе радиода істеді, телевизияда істеді. Солар бұрын азаматтығын ашып, өзінің бойындағы әлі ұялап жатқан дарында өнерлерін жарыққа шығарған сияқты. Зейнеткер болса да сол түрлі жұмыстарды атқарып жүрген тұлға деуге болады. Менің шәкірттерімнің ішіндегі бір болымда жігіттің бірі болды бұл. Ойыңнан шығып жүрсе, ол ұстаз үшін де мәртебе. Одан кейінгі жылдар менің еңбек жолым Жамбыл облыстық телевидениесінде жалғасты. Мен онда сол телевидениеге бас редактор болып жұмысқа шақырды. Мұса Рахменбердиев деген азамат сол телевидениеге директор болып келген болатын. Мен сол кісіге орынбасарлыққа жұмысқа шақырды. Сонда 10 шақты жылдай жұмыс істедім. Кейінірек облыстық радионы басқардым. Онда 8 жыл жұмыс істеп мен құрметті демалысқа шықтым. Өзім мынау шахмат өнеріне
жақын едім, соны жақсы көретін едім. Сол шахмат үйірмесіне жетекшілік етуге мені жұмысқа шақырды. Ең алғаш нөмірі 46-шы мектепке жұмысқа шақырды. Сонда 3 жылдай еңбек еттім. Былтырғы жылдан бері мен осы нөмірі 125-ші білім беру орталығында еңбек етіп келемін. Осы оқушыларға шахматтың қыр-сырын үйретіп, оларға болашақта жақсы шахматшы болу үшін бар білгенімді үйретіп келе жатырмын. Аллаға шүкір деп айтайын, мен еңбегім жемісіз болмады. Өткен жылдың өзінде біздің мектептің оқушылары екі рет облыстық командалық жарыста үшінші орын алды. Яғни біз кубокпен, дипломмен, медальдармен марапатталдық. Бұның өзі біз мен үшін үлкен жеміс, үлкен жетістік деп ойлаймын. Себебі еткен еңбектің жемісін көрудің өзі үлкен бақыт емес пе? Мақұлбек Балдарбеков інімміз мінекей ода жетісі ек қапты. Жетістің жайлауына келіп інімміз енді көптеген қоғамға әлі бұның бергенін берер көп. Өте ақылды, өмір көрген азамат. Мына журналистика саласының сарабдалы десе де болады. Ақ жолда істеді, еңбек туында істеді, мінекей телевизияда істеді. Сосын радиода 8 жыл 9 жылдай жұмыс істеп тастады. Біз бірге жүрдік. Мақұлбек пен інімміз кіші, жасы кіші болса да, бірақ бұл ақылман жігіт. Мынау енді пенсияға шыққаннан кейін жүреді енді шыққаны. Бұл қоғамды жұмысқа белсенді араласып жүр. Мысалы ардагерлер қозғалысына үнемі қатысып қоғамды жұмысқа араласып тұрады. Жақында бір үлкен статья жазды. Соны мен өзі қырқып өзімнің жаңағы папкама тігіп қойдым. Сөйттім дағы ардагерлерге, барша ардагерлерге айтып жүрмін. Әй, осы статьяны оқыңдар, мынау үлкенге құрмет, кішіге зет деген әңгіме бар. Осы әңгіменің төңірегінде көптеген жақсы сөздер айтылған. Оның барлығы біздің ғибратты сөздер. Оның бәрі өмірге керек. Біз жастарға үлгі болуымыз керек. Қазақстан Республикасының құрметті журналисі Мақұлбек Малдарбек туралы көп сұр ғой толғауға болады. Рас, оның өмірі, журналистігі туралы басқа әріптестері жан жақты айтқан болар. Мен ол кісінің шығармашылық бағытына тоқталғым келеді. 2019 жылы Мақұлбектің Ата жолы дейтін эссе, естелік, мақалалар жинағы жарық көрді. Одан кейін биыл 2022 жылы «Өмір бәйгесі» деген кітабы жарық көріп отыр. Мен алғашқы кітабы туралы алғаш кезде ойлап қалғам «Ата жолы» деген аттың өзі. Бірден ойыңа «Абай жолы» роман эпопеясын ойыңа келтіреді. Бұл қалай болды екен деп. Ал енді кітаппен таныса келген кезде «Ата жолында» көптеген өзіндік сырлар бар екендігі анықталды. Мақұлбек Екібастан жазушы есебінде, журналист есебінде қалам төселген. Сондықтан ол өзінің жаңағы атасы, әкесі, анасы, туралы, ағалары туралы, жалпы өмір туралы, өмірде кездескен жолдастары туралы сыр шерткен кезде, ол өзі сол бір тақтық жолмен емес, кәдімгі кең көсіліп, бір жазушылық шеберлікпен, жан жақты кәдімгі ой сезімін қоса отырып, жан жақты толғап айта деген. Ал енді мынау екінші «Өмір бәйгесінде» деген кітабында да осы дәстүр жалғасқан. Яғни жанрлық тұрғыдан қараған кезде публицистикалық, естеліктік бағыттағы шығармалар, мақалалар болғанмен де мұнда да өмірдің тағылымы жан жақты берілген. Алғашқы кітабын атасы Малдарбектің рухына арнаса, екінші кітабы «Өмір бәйгесінде» деген кітабын өзінің әкесі Дәлбекке арнайды. Журналист деген мамандық
bu öte ağır mamandık, kıyım mamandık. Jurnalistik mamandık, her kim tavu kilit bara vermeytin, bargan günün özünde her kimin kolundan keli vermeytin bu mamandık. Sonduktan men bu mamandıkka tavu kilitip geldim. Özüm özüm sengendikten geldim. Jene sol senim meni alğa jetilip kele jatır. Sol senim men biikke kötörüp kele jatır. Osı 45 yılğa jugu uaqt ötüptü menin osı salada eñbek etkenime. Sol 45 yılın içinde men talay belesten öttüm, talay asulardan astım. On sonun bärinde de menin etken eñbektermin bäri bir jemisti jolmen jalğasıp kele jatqan siyaqtı. Onun içinde ärine qıyındığı da boldı, azabı da boldı, mehnatı da boldı. Bırak sonun bärligin men özimin küşügerimmen, bilimimmen, aql oyimmen jeñdim dep esepteymin. Bulaşa aytqanda menin ötken 45 yılım jay gana ötken jok. Özinin jemisimen, özinin bir belgisimen, koltanbasimen kalıp kele jatır. Menin ötken jıldarımdı, men jürek jılıtkan jıldarım dep esepteymin. Nege? Ötken menin jürek ötken jolım osılay jürekimdi jılıtıp, menin boyuma kuat berip, менің еңсемді биіктетіп келе жатқаны анық. Журналист нағыз жанкешті еңбектің иесі, журналистің арқалағаны алтын, жегені жантақ дейді Шерхан Мұртаза. Алтын арқалаған еңбектің жеміс сыйлайтындығы онсыз да ақиқат. Оған Мұхылбек Малдарбеков ағамыздың республикалық байқауларда жеңімпаз атанып жүргендігін айтуға болады. Таныс болғаныма бір 20 шақ жүз болды деймін. Қайбір жылы Махан Огызын радиода істейді. Махан осы әдебиеттің бір тақырыбына байланысты пікір білдіруімді сұрап мені радиоға шақырып, сол жерде біраз ой бөліскен болатынбызды. Содан бері Махан екеуміз біраз уақыт ағалы-інілі болып араласып келе жатырмыз. Оның кейін беріде Махан пенсияға шыққаннан кейін осы біздің кафедрада журналистерге дәріс беретін оқытушы болып біраз қызмет атқарды. Өзінің өмір бойы жинаған журналистік шеберлігін жанр мәселесіне қатысты, журналистік шеберлікке байланысты біраз өзінің шәкірттерін тәрбиеледі. Сонда қарап отырсақ, Махан бұл журналистік қызметпен қатар ұстаздық қызметті қатарылып өскен журналист маман. Мен айтқан болырым, журналист болу үшін журналистің қырсырын білу лазық етеді. Оған байланысты мына адами болмысты аса қажет деп ойлаймын. Оны айтудағы себебім Махан өзіндік бір кісілік кішіпейілдігімен мынау ізгілік іліміне қарай ұмтылған өзінің ілкімді қадамдарымен көпті бара алады. Себебі мен журналистпін деп оқырайып шетте тұра беруге болмайды. Ол қандай да бір жағдайда өзіне қажетті мәліметтер алу үшін өзінің жасап отқан репортажын, болмаса интервьюін ойға қонымды, жүрекке нанымды қып жеткізу үшін ол қалайда өзінің сұхбаттасып отқан адаммен жақсы тонның ішкі бауындай жақын қадамда болу керек. Міне осы қадамның барлығы, осы қасиеттің барлығы Махан бойына табылып жатыр. Мағұлбек ағаны бір жылдың бедерінен бері білемін. Ол кісенді осы 100 жылдық тарихы бар Ақжол газетінде кезінде Баттал Жаңабайұлы, Арғынбай Бекбосын, Әлдихан Қалдыбаев сияқты қабырғалы қаламгерлермен бірге қызмет атқарған белді журналист. Сондай-ақ бүгінгі таңда бірнеше кітаптардың авторы. Біз Ақжол газетіне осы Мағұлбек ағамыздың мұратсыздық туралы мақаласын, тағы да басқа жазған дүниелерін, қарттыққа байланысты дүниелерін, тағы да басқа көптеген мақалаларын жариялап жүрміз. Олардың барлығы оқырманның бағасын алған айтары бар дүниелер деп білеміз.
Мақұлбек үш кітаптың, үлкен кітаптардың авторы. Басқа да бұның енді қолынан іскелетін азамат. Әлде талай-талай тұлғалар болуға тиісті деп ойлаймын. Мен өзі Мақұлбектің тұрақты оқырманымын. Бір-бірімізбен сырласып тұрамыз. Телефоннан болса да, басқа болса да. Осыншама кел деп, қасыма кешесі Мақұлбек деген ойбаймен мектепте жұмыс істеймін. Болмайды. Бір минут шығамайым деп сөйтіп азада безер болды. Әйтпесе Мақұлбек сияқты қасымызда жүріп біздің қарттардың өмірі тұрады. Аға буын өкілдерінің тарихтарды қозғауымыз керек. Аға буын өкілдері не істеп кетті? Дәрі істеп кетті. Қиын қыстау уақытта өмір сүрді. Соғысты көрді. Соғыстан кейінгі қиындықтарды көрді. Олар туралы көп жазсам олар еді. Сол Мақұлбектің қаламы ұсталып бұдан да былай біздің аға буын өкілдері жаза берсе деп тілеймін. Жалпы біздің қоғамымызда ата тәрбиесі, әже тәрбиесі, әке тәрбиесі, ана тәрбиесі дейтін қазіргі уақытта үлкен өзекті мәселе. Шындығында қазіргі ұрпақтың бойында бір сол атадан, әжеден, болмаса анадан алатын кейбір тәрбиелер жетіспей жататын сияқты, мына қоғамның қазіргі бір жағдайына байланысты болар бәлкім. Ал енді Мақұлбектің осы кітабында сол ана тәрбиесін, ата тәрбиесінің кәдімгі өзінің қызғылықты бір жайларын әдемі көркем суреттеп берген. Мысалы, атасы Малдарбек туралы бір естелік сипатындағы бір әңгімесінде былай дейді. Атасы қарапайым ғана адам өмірдегі, бірақ оның бойындағы ізгілік сезім, адамға деген мейірім сезім, еңбекшілдік сезім атыр өте әдемі жақсы аша білген. Мысалы, өзінің ауласында, бақшалығында қауын егеді екен. Ол қауынды жаз бойы баптап күтеді, ортасында күрке болатын еді дейді. Мінекей сол қауын пісіп жетілген кезде, енді атасы Малдарбектің кәдімгі бір өзіндік қасиеті алғашқы кәдімгі піскен қауындарды арбасына салып, сол ауылдағы өзінің ағайын туыстарына өзі апарып таратып береді екен, яғни дәм ауыз тисін деген. Ал енді осы жерде қарапайым эпизодта, осы бір эпизод арқылы адамдардың бір біріне деген мейірімі, бір біріне деген жақсы ықылас көңілі көрініс береді. Сонда қарасаңыз, бұл жерде сол эпизодтың өзін Малдарбек әдемі таратып айтады. Ал енді оның мақалаларында, публицистикалық кәдімгі шығармаларында мекен, мезгіл, табиғат аясы да өзінің ыңғайымен суреттеліп беріледі. Бұл да бір жақсы әсер. Өткен өміріме көз салсам, біршама ғибрат сәттерді бастан кешкен секілдімін. Журналистік қызмет маған үлкен ой салды, үлкен-үлкен мақсатты тірліктерге бастады. Ойда жүрген мақсаттардың бәрін жүзеге асыруға тырыстық. Журналистігі мамандық өзі, мынау билік пен халықтың арасындағы алтын көпір болса, сол алтын көпірді жалғастыруға барынша күш салдық. Журналист деген өзі жанкешті еңбектің адамдары ғой. Сол жанкештіліктің арқасында біраз жұмыстар атқарылды. Әрине, атқарылған жұмыстардың барлығы да көңілге қозғау салады, ойға демеу береді, адамды жігерлендіреді. Соның арқасында өмірді көрген ғибрат сәттерімізді кітапқа жаздық. Менің өмірімде 5 кітап дүниеге келді. Оның өзі мен үшін үлкен журналистік еңбегімнің жемісі ғой деп ойлаймын. Мен өзі атамның тәрбиесін көрдім. Атам өзі мені еңбекке баулады бала кезімде. Сол атамның күш-қуаты, өнегесі маған да үлкен маған қозғау салды. Яғни атамның еңбекқорлығы маған жұққан сияқты. Себебі атамның қасында жүріп мен атам
жас кезінен мені баулыды еңбекке, қауын егетін менің атам. Сол қауынды еккен кезде мен қасында жүретімін. Сондықтан болар еңбекқорлық деген адамға өте қажет нәрсе екенін сонда білдім. Ізгілік ілімі атты кітабы жарық көрді. Мен осы атынаға байланысты неге қалай бүтіп атады екен деп, әл кітапты бірінші бетінен бастап соңына дейін оқып шықтым. Сонда байқағаным, мына журналист ретінде, оның мына публицист ретінде, мақаң өзінің бүкіл бойындағы қасиеттерін сол мақалаларына енгізген екен. Соған байланысты бірталмай тақылау жұмыстарда болды, кітаптың тұсау кесу кешілді, тұсау кесері болды. Сонда барлық келген адамдардың барлығы мақаңның бойында осы қасиеттерді шығып өтті. Мұны журналистикадағы ең үлкен жанр публицистика ғой. Сол публицистикаға жақсы жазу қол жеткізген адам ол жақсы журналист болады. Мақаң осының бәрін меңгерген адам. Оның жанрларын бірнеше тұрғыда бөлуге болады. Біріншісі ол мына облысымыздың көркеюінде облыстың өсуіне байланысты жазған әртүрлі салаға байланысты жазылған тақырыптар шығармалар. Салалық тақырыптар ғой. Екіншісі мақаңның өзіне ұстаздық еткен кәнігі журналист ағаларымызды жайлы естеліктері, арнау мақалалар мақаңды күшті көріністі бар. Оның кейін мынау ішкі толқын, ішкі тебіреністі сыртқа ашып көрсететін мақалалар. Мұны осын қай жағында болмасын, мақаң өзіндік орны бар, өзіндік қаламы бар, өзіндік жазары бар журналист. Өткен өміріме өкінбеймін. Егер қайтадан мамандық таңдау керек болса, мен осы журналист болуды таңдаған болар едім. Жалпы бүгінгі таңда менің ізбасарларым жұмыс істейді. Жамбыл облысы телевидениесінде мен оларға ризамын. Біздің жолымыз жалғастырып келе жатыр. Олардың аяқ алыстарына қуанып отырамын. Телевидение, радио тыңдап отырамын. Сондағы жақсы жаңалықтарды көріп қуанамын. Жалпы қоғамға, елге бұл бұқаралық ақпарат құралдары әрқашанда қажет. Онсыз өмір жоқ. Сондықтан бұқаралық ақпарат құралдарының болашағына сенемін. Олардың қоғам мен қоғам өміріне етене араласып, биліктің халықтың арасында алтын көпір болып, жұмыстарын жемісті атқара беретіндігіне мен кәміл сенемін. Жалпы менің өзімнің ізбасарларым, кейінгі қаламгерлер, кейінгі журналистеріме айтарым, оларға тек қана шығармашылық табыс, еш уақытта жалықпауларын тілеймін. Өзінің мамандығына адал болып, қоғамның алдында өздерін жарқыратып, жақсы шығармаларымен, жақсы хабарларымен, жақсы туындыларымен көріне берсе деген тілегімді айтамын. Оларға да жақсы болашақ тілеймін. Менің барша ізбасарларыма менің жолымды берсін. Менің жасымды берсін деген тілегімді айтамын. Түспейді қолдан қаламым, ой азабын тартамын. Елім тұрсын дін аман, қалай шатыныш жатамын. Елімді қорғап сақтайын, ұрпаққа сенім артамын.